Адам өз заманының, өз дәуірінің тілегі. Ол қандай қоғамда өмір сүріп, еңбек етсе, күш жігерін, қайратын сол дәуірдің, сол заманның, қоғамның міндеттерін іске асыруға жұмсайды. Көзден кетсе де, көңілден сөнбейтін арда заматтар болады. Нұрмұхамет қария сондай тұлғалардың биігінде тұрады. Көгалға шығып күресіп, тақырға жиналып доп тепкен, бозау қайырып, қозы баққан, құлын жетелеп, көппен бірге тойларды бастан кешкен, әжіметтің ұлы Нұрмұхамет 95-ке келіп, келместің кемесіне мініп, мәңгіге кетті. Төлебидің төл жайлауы, Қазғұрттың бауырында аунып өскен Нұрмұхамет қажы Әжіметұлы 1927 жылдың мамыр айында Әжімет Қожақұлұлы мен Нәлтай Мұсабек қызының шаңырағында дүние есігін ашқан. Біз осы кісіге қарап өстік. Бұл кісілерге қарап бойымызды түзедік. Киімді қалай кию керек екен, басқа жаңа кіммен қалай сөйлесу керек екен үйрендік. Абыз ақсақал есебінде көптеген жастар тәрбиеледі. Елді ынтымақ бірлікке шақыруға көп жұмыс атқарды. Пайдалы нәрселермен ізін қалдыруды көксейтін. Жан дүниесі кең, гуманист. Адам үшін қызмет істейтін, адам үшін жан дүниесін беретін адам. Елге еңбегі сіңген адам еді. Мен қай жерде жүрсе де, менің інім, туған інім деп жүр. Шындығында туған інісі не біз? Ол кісімен қамқоршылығын көрдік. Беделге Алланың арқасында ие болған азамат. Шымкент қаласында 85 мың қатарды ардагер болатын болса, сол ардагерлердің ішінде орны бөлек жоғары тұлғалы Абыз ақсақалымыздың бірі. Жалпы қазақта ұстазы мықтының ұстанымы мықты деген сөз бар. Менің ұстазым мықты болғандықтан менің өмірдегі ұстанымда дұрыс болған болу керек деп өзім ойлаймын. 1934 жылы аудан орталығындағы Ленин атындағы орта мектепке түсіп, соғыс кезінде түске дейін оқып түстен кейін мал фермасында төрт түліктің есебін жүргізді. 1944 жылы білім ұясын бітірді. 46 жылға дейін колхозда басқарма секретары болып комсомол ұйымын басқарды. 1948 жылға дейін аудан орталығында ауылдық кеңестің хатшысы болды. 1948-53 жылдары Алматыдағы мал шаруашылығы институтында оқып, зоотехник мамандығын бітіреді. Жас маман Ленгр аудандық атқару комитетіне жіберіліп, осы аймақтың ауыл шаруашылығы саласының өркендеуіне сүбелі үлес қосты. Соғыстан кейінгі жылдардың қайта құрылымдау ісіне атсалысқан ол, басқа түскен қиындықты ақылмен шешуге білек сыбанды. Кейіннен лауазымы облыстық партия комитетіне жоғарылап, аудандардағы негізгі мәселелерді кезек күттірмей шешуге бірден бір жауапты маман ретінде қызмет атқарды. Нұрмұхамет Әжіметұлының жас болса қым-қуыт тірлікке шапшаң екендігіне көзі жеткен республика басқарушылары оның тәжірибесін пайдаланып, ауыл шаруашылығы саласына өзгерістер ендіру үшін Атырау облысына жібереді. Ол кезде Атырау өңірінде шаруашылықтың кежегесі кейінге тартып тұрған кезең болатын. Бұл өңірде қоғам қайраткері, ел жанашыры Нұртас Оңдасынов пен дәмдес тұздас болып, халықтың әлеуетін көтеруге білек сыбана кірісіп кетті. Нұртас Дәндібайұлының еңбекқорлығы мен жанашырлығын бүгінгі күнге дейін айтып отыратын. Қайбір жылы Ақтауда Оңдасыновтың ескерткішін қойдық. Сонда мен Нұрекең айттым, Нұреке, Оңдасыновпен сіз бірге істескен екесіз. Сол Ақтау осында ескерткішін 5-ші мектептің алдына қояйын деп отырмыз. Соған бірге барсаңыз қалай болады дедім. Жасының ұлғайғандығына қарамай барамын деді. Сөйтіп мен ол кісіні алып Ақтауға бардық. Сөйтіп Оңдасыновтың ескерткішін аштық. Түркістаннан біраз адам барды. Сонда естелік айтты. Сол естелігін айтты. Оңдасынов оңтүстікте мені арнайы шақырғаннан кейін мен осы елге бір жақсылық келтірейінші деп, ол елдің әнде суы аз, жері құнарсыз, сол жерде мен сапқоз ұйымдастырдым деді. Және табарлы сүт пермасын ұйымдастырдым деді. Сөйтіп халықтың аузын аққа тигіздім, аузын жеміске тигіздім деп айтты. Соны сол жердегі елдің үлкен ақсақал қарияларда қуаттап бекітті. Нұрекеңді көргендеріне жүректері жарылып қуанышты болды, құшақтады барлығы. Мен де өзім біршама рахаттандым. Неге? Көптен көрмеген, жолы түспеген адамды ала барып, ескі тарихты бір еске түсіргенімізге. Міне, осындай елге еңбегі сіңген адам еді.
оңтүстік өңірде істеп жүргенде де, үлкен жиындарда да, қай жерде болса да, жұрт Нұрекеңді алдына салып сөйлететін. Бір жағынан жасы үлкен, екінші жағынан бет алдына сөйлемейтін, мәселенің түп тамырына жеткізіп айтатын адам еді. Сондықтан да бәріміз қатты құрметтейтін едік. Сондықтан да болар мына атқа мініп жүрген биліктің биік тізгінін ұстап жүрген адамдар оқысының қадір қасиетін біліп, осы өмірден өтерінің алдында парасат орнына ұсынды. Бұрын құрмет орны бар екен, парасат орны. Әдетте мұндай еңбек демалысына шығып кеткен адамдардың артынан үлкен ондай орындарды қуалап жүріп бермейді. Бірақ Нұрекеңнің орны бөлек еді. Сондықтан оған осындай ел ағалары, мына ел басқарып отырған адамдар үлкен құрмет көрсетті. Атырауда оңда сыныппенен бірге жұмыс жасап, оңда сыныптың қолдауын алу бұл ісінің жеке басының іскерлігі деп ойлаймын. Өйткені оңда сынып тек іскер азаматтарды қолдаған, соларменен құштар болған кездесуге жұмыс беруіне, отыраудан жұмыс алып, оңда сыныптың қасында жұмыс істеген, о жағын да мен естідім, білдім, оны сояққа барып келгенде де естідім. Сондай беделге, үлкен беделге ие болған азамат болғысы. Мына бір қазақтарда әдемі жақсы сөздер болады. Ауылында есті қария болса, жазылмаған қатпен тең деп. Сол сөздерді естігенде бір ұлағатты, кең, парасатты, қазақи рухты жоғары ұстай білетін, қазақи көңілменен жан жағына нұр шашып тұратын ақсақалдар еске түсіреді. Ал енді мен осы Нұрекең ағамызды көргенде сол көз алдыма елестеп тұратын абыз ақсақал еді. Енді мынау көрген көргенділігін жасайды дейді. Ол тек қана оңтүстік Қазақстан емес, менің естігімше батыс Қазақстанда да қызмет істеген. Оны айтып тұрғаным жалпы әр елдің өзінің бір салты болады, әр елдің өзінің бір дүниетанымы болады, әр елдің өзіндік бір қадір қасиеттері болады. Бәріміз бір атаның қазақ болғанменен бір алаштың баласы болғанымызбен оның өзіміздің әрқайсымыздың ұстанатын ұстанымыз бар. Сонда жалпы қазақтың біраз мағлұмат алып келгенде болу керек. Осы елге келгеннен кейін аудан басшылығында жүрсе де, облыстың басшылығында жүрсе де, осы ардагерлер кеңесінде отырыстарында болса да өзіне ұлағатты ойлар салып ортаға, сол жастарға артынан еріп жатқан біздер сияқты ақсақалдарға бір жол көрсетіп сөйтіп отыратын ағамыз еді. Соған ырза болғандықтан болу керек. Бір жатқанда бір ақсақалымыз сұрап қалды. Бір асқа барып төрде отырмыз ғой менен. Осы жердің шәке төрі қайсы осы мынау отырған аудиторияның деді. Сол бетіне қарап жымиып күлдім де төрде Нұрекең отырады. Нұрекең қай жерде отырса сол жер төр деп айтып едім. Барлығы ырза болған пейілменен ағамыз да жымия күліп қалды. Оны айтып отқаным осы елдегі ақсақалдардың ақсақалы сияқты сезімде болып солай сыйлайтын едік. Енді жалпы қазақта бір жақсы ырымдар бар, жақсы тәмсілдер бар, сонда айтады. Үш жылдан кейін туған жеріне қайтарылған Әжіметұлы Қазығұрт ауданындағы ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіру басқармасына басшы болып тағайындалды. Түлікбас аудандық атқару комитетін басқарды. Одан кейінгі жылдары Бәйдібек, Келес аудандарында партия комитетінің бірінші хатшысы болды. Недегенмен ол тек қана бір көшенің, бір ауылдың сөзін сөйлеген адам емес, ол бір үлкен оңтүстік өңірдің сөзін сөйледі. Талай осы Астанаға келіп, талай жинастарда сөйлеп, осы біздің өңірдің мәселелерін көтеріп, айтып жатты. Ондай ағаларымыз көп емес. Ондай ағаларымыз көп болса, мұны саусақпен санаулы азаматтар, соның бірі осы Нұрмұхамед Әжіметұлы болды. Қазақстанның өсіп өркендеуіне, оңтүстік Қазақстанның экономикасының дамуына өлшеусіз үлес қосқан азамат. Өзі бір сондай бір адамгершілігі жоғары, сыпайы сөйлейтін, артық әңгімесі жоқ, ешкімге жаңағыдай сыртынан өсек айтпайтын, тек қана ақылын айтатын, шындықты айтатын сондай үлкен елдің абыз ақсақалы болды. Ол кісінің қатарының бәрі дүниеден озып кетті, бірақ ол кісі кешеге дейін бізбен бірге жүрді. Облыстың ең үлкен бір ақсақалы болып, 90-ның бесіне келіп дүниеден озды ғой деймін мысалы. Соның өзінде енді ол өмірінің соңғы кезіне дейін осы елдің той томалақтарына, астарына барып, қоғамдық жұмысқа белсен араласып жүрді. Ардагер есебінде, абыз ақсақал есебінде көптеген жастар тәрбиелеуде,
елді ынтымақ бірлікке шақыруға көп жұмыс атқарды. Ең бірінші ол кісі қазақ елі үшін, қазақтың жаңағы жақсылығын, игілігін соны біріктіру болса, екінші сол қазақ елінің негізгі құраушы тармағының біреуі ежелгі қаңлы елінің тарихын зерттеп, соның дәстүрлі ежелгі қазақ тарихында бар, шежіресінде де бар. Жаңағы ас беру дәстүрін жаңағы соны жаңалап, қазығұртта жыл сайын бас қосуымызға негізгі себепкер соғысы болатын. Бір күні 1976 жылы күзге қарай, сол 40 ай болу керек, кім жағарға аудандық партия комитеті шақырып отыр деді, мен жағарға. Соны бардым, барсам сол аудандық партия комитетінің екінші хатшысы Әріпбаев Қойшыбай деген ағамыз болады. Сол кісі шақырып, жағарға аудандық партия комитетінің ұйымдастыру бөлімінің азаматтары соны кіргізіп, жаңа кісіге хатшыға, соның кейін бірінші хатшыға кіріп, соның кейін таныстырып, соның маған ұсыныс келді. Аудандық тұрғындар басқармасының басшысына құрмет бабында ауысу жөнінде. Енді жас жігітпін ғой, мен ол кезде сол 26-ға әлі тола қоймаған кезім, жаңағы 27-ге тола қоймаған кезім. Соны жаңағы өзім ойладым, мен әлі жаспыз ғой деп. Сөйтсем, Нұрекен Ажыметовтің оның алдында бізде мынандай бір әңгіме болатын. Алғабас ауданында жергілікті кадрлар тапшы деп есептелінеді. Жастардан, соның жастардан қызметке алу ол жоқтың қасы болады. Соның кейін шаруашылық болсын, мекеме басшылары болсын, көпшілігі басқа аудандардан келетін бізге. Қаладан келетін Шымкенттен басшы болып тағайындалады. Ал енді ол кісі келгеннен кейін сол ауданның жаңағы несін әлгі жастардың ішінде кімдер бар, соны былай іріктей бастаған болу керек енді. Сөйтіп сол жастардың ішінен мен енді ол кезде жаңағы аудандық шаруашылық одағындамын. Бір менің әйтеуір кішкене әлгі өмір байрамында бір өзгеріс, сол иістің қабырғасы жүріп партияға өтіп келдім жаңағы. Ол кезде қызметке көтеру үшін коммунистік партияның мүшесі болу керек қой енді, әлі қызмет істеу үшін. Содан кейін сол партияны өтіп келгенмін, содан кейін сол жаңағыдай іздейді. Іздегеннен содан кейін мен жаңағы ауданшылар одағында басқармасындамын. Оның үстіне сөз деп партия ұйымының хатшысы болдым жаңағы. Содан кейін сол ауданның төңірегінде мал шаруашылығын істеп жүрген Сейдәлі Мырзал деген жігіт болды. Содан кейін жаңағы мәдениет басқармасында істеп жүрген Есенжол Әуесхан деген жігіт болды. Қарапайым қатардағы жұмыста жүрген Әбіш Пірімхан деген жігіт болды. Жүргізуші болып жүрген Орынтай Мыңғышев деген азаматтар болды. Міне осындай азаматтар жиналып, сол бір күні жаңағы біртіндеп сол азаматтарды қызмет бабында алға қарай жаңағы сүйемелдеу, былайша айтқанда қызметке қою басталды жаңағы. Жастарға деген ден қою. Содан кейін ол кісінің былайша айтқанда адамдарды, былайша айтқанда жастарды тәрбиелеу, одан кейін оларға жаңағы жергілікті кадрларға мән беру дегенге ауысты ғой деймін жаңағы. Сондықтан сол жергілікті кадрдан сол бір кездері біз сол азаматтар бір мекеменің басшысы болдық. Ел алдында ағалық жағдайға жетіп отырсақ, мен сондай азаматтардың тәрбиесін қарасып естеймін. Сол кезде Әжімет, Мүрекен, Қойшыбай, Әріпбаев ағамыз, Исмат Тұрсынқұлов сияқты, Мамыт Мыңбаев сияқты ағаларымыздың сол тәрбиесінің арқасында осындай жағдайға жеттік қой деп естіптін. Өмірдегі тіршіліктің барлығында да алла жақсы жағынан бұйыртқан ол кісіге. Ол кісі өмір бақи десем болады, аудан аудандарда бірінші хатшы болып жұмыс жасады. Сол бірінші хатшы болып жұмыс жасағанның өзінде де партияның беделі, оның қаһары, оның мүмкіншілігі көп бола тұра асыра сілтеушілік деген бұл кісінің бойында болған емес. Бәрін пайымға, ақылға салып шешкен деп ойлаймын. Өйткені мен тікелей сол кісінің істеген ауданында жұмыс жасаған жоқпын, бірақ кездесуіміз обкомда, түйісуіміз дұрыс болды жиналыстарда. Сонан кейін өзінің бой тұлғасының барлығы қарапайымдылықпенен бұл кісіге ұшырасуға зәру болып, ұшырасуға құмар болған азаматтар бар. Әшейін бір мезгіл амандасып кеткеннің өзінде де байқауға болады, кімнің кімге қаншалықты құштар екендігін. Сол беделге Алланың арқасында ие болған азамат бұл.
1985 жылдан бастап облыстық кәсіподақтың ауыл шаруашылығы бөлімінің меңгерушісі болған ол 1988 жылы құрметті демалысы зейнеткерлікке шықты. Әбіш Кекілбаев заңғар жазушы ғой ол кісі. Оңтүстік деген ол ұлысымыздың ұйтқысы деп айтып еді. Бұндай жерде, бұл жерде көп деген адамдар шыққан. Не бір ғалымдар шыққан, не бір саяси қызметкерлер шыққан, не бір осы ақылды жазушылар шыққан. Ал соның ішінде мына Нұрмағанбет Әжіметов ағамызда орны бөлек, орны бар. Бұл кісі бүткіл өмірі сол халыққа қызмет етумен өтті. Ел басқарған азаматтарды ол ер адам болсын, қыз адам болсын, елдің есте сақтауы сол басшылықта жүрген кездегі еткен еңбегіне байланысты, адамгершілік қасиетіне байланысты. Мен Әжіметов Нұрекен ағайды Бәйдібек ауданына қызметке барғанда естідім. Ол кісі бізден алдын сол ауданда қызмет істеп кеткен екен. Сонда халықтың аузында көп жаңағы басшылар болды ғой, бірақ Нұрекеннің атын ерекше ілтипатпен айтатын алқабастықтарды, бәйдібектіктерді көрдім. Содан кейін ол кісі туралы іздене бастадым, қарай бастадым. Кейін Алла Тағала бұйырып, ол кісілермен дастархандас болып араластық. Өте бір сондай басшы қызметте жүрсе де, өте қарапайым, өте иманды, өте мәдени, ибалы, сондай бір адамгершілік қасиеті, көркем мінезді, ана басшылық қасиетінен бөлек адамгершілік өте көп. Сонда бізбен бірге қызмет істеп жүрген азаматтардың барлығы мен Нұрекеннің тәрбиелеген кадрымын деп ауыздарын толтырып айтатын. Содан бізге үлгі қалды. Қызмет істеп жүргенде жастарды тәрбиелесең, кейін ұлғайғаныңда мынау мен пәленшеден тәрбие көрген деп атыңды айтып жүреді деген ғой деп. Сосын Нұрекеннің ең бір керемет қасиеті сол өзінен кейінгі басқарған азаматтарды біріктіріп, бір жұм болып, мынау бірге шай ішіп жүрді. Кейбіреулер өзінен кейін келгендерді жаңағы, ой біз керемет істебек мыналар түк істемей жатыр дейді ғой, олай емес. Сол Бәйдібек ауданын басқарған, сол Бәйдібек ауданынан өскен азаматтармен Шымкентке көшіп келгенше де солардың бәрінің әкесі, бәрінің ағасындай, бәрінің бауырындай күні кешеге шейін ортамызда болды. Тіпті 90 жылдығындағы тойының өзі қандай керемет өтті. Енді әр қайсымызға Нұрекеннің жасын берсін, абыройын берсін. Мен енді Алла берген бір баламның аты Нұржан, ол кісінің де баласы Нұржан дейтін баласы бар. Кейін сол Нұржанымның екінші ұлының атына ырым қылып, Нұрекеннің атын қойған, шапанын кигізіп, батасын алғанбыз. Менің ол кісілердің үйінде Нұржан Әжіметұлы болса, біздің үйде атын айтайық, Нұреке Нұржанұлы бар. Сондықтан жатқан жер жаннат болсын, өте бір керемет абзал азамат еді. Ел аман болсын, елдің ішінде елін сыйлайтын, елі қадірлейтін, елдің бағасын білетін Нұрекен сияқты абзал азаматтарымыз көп болсын. Ол кісінің алды пейіш, арты кенш болсын. Менің есіме ең алдыменен ол кісінің өте үлкен жауапкершілігі, имандылық қасиеттері және қайраткерлігі есіме түседі. Енді ол кісінің қызмет жолы жөнінде, жаңағы оңтүстік Қазақстан облысына сіңірген еңбегі жөнінде өте көп әңгімелер айтылып жатыр, бірақ менің айтпағым ол кісінің қоғамдық қайраткерлігі. Ол кісі қай жерде, қай ауданда қызмет етпесін, сол өзінің басты ұстанымы адамгершілік қой, қарапайымдылық. Ол кісі бір көкірек көтеріп кердеңдеп жүру, ол кісі өмірде жат, тонның ішкі бабындай араласып, үлкенмен де кішімен де теңдей сөйлесіп, солардың өтініштеріне құлақ қойып, солардың жедел шешім табуына ылғи өзінің үлесін қосып көмектесіп отырған. Бұл ол кісінің шын мәнінде жаңағы ата бабасынан дарыған имандылық қасиеті деп ойлаймын. Ол кісінің әкесі Әжімет Кәрияда, олардың үлкен әкелері де бүкіл елде мешіт салып, халыққа имандылық тұрғыдан қызмет көрсетіп келген ғой. Соныңда арқасы болар, Емекең жалпы имандылыққа, мына дінімізге өзінің қатарластарынан ертерек келді. Ұмытпасам 1997 жылы ол кісі алғаш рет Мекеге барып қажылық міндетін орындап қайтты, парызын өтеді. Ал
Оғыстың бір үлкен қайраткерлігі жөнінде айтқым келеді. Бұл кісі шынмен үлкен өлке танушы болды. Өзінің туып өскен өңірі жөнінде қаншама деректер жинап, мен де бір Қазығұрттың перзентімін дейтін, осыдан бір ширек ғасырдай бұрын кітап жазып жариялады. Сол кітапта қаншама деректер бар, қаншама қызықты жағдаяттар келтірілген. Ол кісінің қайраткерлігінің деңгейін ол кісінің араласқан адамдарымен өлшеуге болады. Мысалы, Димаш Ахметұлы Қонаевпен, Саттар Имашевпен, Нұртас Оңдасыновпен сондай керемет араласқан, Асанбай Асқаровтармен, Егем Құлтасанбаевтармен, Қалаубек Тұрсынқұловтармен солармен қатар жүріп, солар арқылы солардың жақсы қасиеттерін бойына сіңіріп, өзінің көп білетіндігін, өзінің ел жұртына деген ізгі ниеттерімен өзі де солардың тарапынан үлкен құрметке ие болған кісі. Жан дүниесі кең, гуманист. Адам үшін қызмет істейтін, адам үшін жан дүниесін беретін адам болып көрінді. Сол араласа келе, сол ойларым шын мәселеге айналып, мен ол кісіге өте өмір бақи ризамын. Ол кісі маған сондай адами, гуманистік үлкен сабақ беріп кетті. Себебі, мына адам болған соң, адам бір-бірімен көбінесе ренжіседі. Сол кісінің әңгімесіне қарап отырсам, небір бір-бірімен ренжісіп, сөйлеспей кеткен ағайындарды бір сөзбен, бір отырыста жаңағы біріктіріп, бірін-бірін жаңағы қолын алдырып жүреді екен. Екіншіден ол кісінің арманы барлық адамға жақсылық болсын, барлық адам дұрыс болсын, барлық адам дүниеде сондай жақсы өмір сүрсін деген үлкен гуманистік идеямен ол кісі өмір сүрді. Особенно мынау семья, бала, сонсоң қоғамдағы тыныштық, қоғамдағы жақсылықты ол кісі армандап солай өткен адам. Сондықтан жаңағы біреулердің жағдайы мұндай болып жатыр десе, соған қатты ренжіп, қалай көмектесеміз, давайте жігіттер соған көмектесіп жіберейік деп, сол кісінің арқасында бірнеше адамға жаңағыдай көмек көрсетіп, семья жағдайын дұрыстауға мүмкіндік болған жағдайлары бар. Алланың берген жасын жасады, сол кісінің жасын берсін бәріне де. Ағамыздың жатқан жері жайлы топырағы торқа болсын, алды өзінен болсын, арты бала шағасы аман болсын дейміз. Мына Зәнзәмгүл жеңгемізге Алла күш қуат берсін, денсаулық берсін. Бұл енді өзіңіздің қолыңызбен осындай бірінші Алла, екіншісі жеткіздіңіз. Енді Алланың сізге берген жасын жасаңыз, аман болыңыз. Әруақша ағамыз есімізде болады. Ол кісі біздің ауданның халқын біріншіден шаруашылығын көтерді. Мына жас жігіттерден көбірек бір жасап, кадрлерді іріктеп, жақсы жауапкершілігін көтеріп, ауданның көрсеткіші жақсы болды барлық жағынан. Астықта шөп мал азығын дайындау ең алғабас Бәйдібек ауданының ерекшелігі мал 450 мыңдай қой болатын, 15 мыңдай ірі қара, басқа да шаруашылықтар жылқы, қой деген, түйе деген жағдайлар бәрі бар. Соның жағдайларына қарай 100-ге 100-ден әр 100 анаққа қозғалып жүрді. Соғыс жылдары отан үшін жұмыс істегені ескеріліп, 1941-45 жылдары Ұлы Отан соғысындағы қажырлы еңбегі үшін медалімен марапатталды. Қазақстан Жоғарғы Кеңесі президиумының екі рет құрмет грамотасымен марапатталған. Екі рет еңбек қызыл ту, екі рет құрмет белгісі, 6 рет Ұлы Отан соғысы, 5 рет тың игеру, 3 рет бүкілодақтық көрменің күміс медалімен, құрмет парасат ордендерімен наградталған. Еңбек ардагері Қазығұрт, Төле би, Түлікбас, Алғабас, Сарыағаш аудандарының және Түркістан облысының құрметті азаматы болатын. Бұл кісімен мен 86 жылы таныстым. Содан 92 жылы бұл кісі маған звонит етті. Ай, елеусіз, мына Бостандық ауданында еңке баба сол жерде жатыр екен. Сол кісінің жатқан жерін таптық деп маған 2-3 рет звонит етті. Мен 30-ға шығатын болдым да, сөйленген звонит еттім ол кісіге. Аға, сіз осылай 1-2 рет маған звондадыңыз. Ал енді сол кісіге мен барып қайтайын деп отырмын. Ол жақтағы ел жұртты мен білмеймін ғой. Сол жақтағы ел жұртты сіз ұйымдастырып берсеңіз.
Мен соғыстың басына барып, Құран оқытып қайтайын. Сарағашқа демалуға кетіп бірадым деп сөйтті. Жарайды деп сөйтті. Сөйтті. Қазақтың жолыменен осы ауылдан малымды дайындатқызып, ағайындардың ішінен осы шелектің бір үлкен имамы бар еді. Соғысын алдым. Жол үстейтін үлкен ағамыз бар еді, оғысын алдым. Ауылдың үлкен кариясы бар еді. Қазақшылықты салдым жаңағы нағашының үлкен, күйеу баланың үлкен, жиенінің үлкен, бауырдың үлкен, өзімнің балаларымды, бала шағамды алып, сонымен сол жаққа жүрдік. Звондасып, телефонмен хабарласып жатырмыз. Содан мына Шымкенттің Жамбыл ауданынан өтіп, Шымкенттің шекарасына барған кезде, сол жерде қарасам бір 50-60 адам күтіп тұр. Десек, бүгісі бер жағы Жамбыл облысынан, ар жағы Шымкент облысынан, мына жақтағы біздің бауырларымыз келе жатыр екен. Соларды күтіп алайық деп, сол азаматтардың бәрін ұйымдастырыпты. Сөйтіп бәріміз құшақтасып, бұрын көрмеген адамдардың бәрі бауыр болып, бірімізбен біріміз ыстық ықылас, жақсы ниеттерімізді көрсеттік бірімізбен бірге. Сонымен Шымкентке апарып түнедік. Шымкентке түнегеннің алдында айттым. Аға, мен осындай оғысының басына барып, бір Құран оқытайын деп кетіп бірадым, ас берейін деп кетіп бірадым. Мүмкіншілік болса, бір жігіттеріңіз беріңіз. Мына дайындаған дүниені алып кетсін, сол Бостандық ауданына алып барсын деп сөйтті. Жарайды деп, сонымен өзімнің інім бар еді, балам бар еді, соларды алып жөткізіп, ертесіне біз бардық. Ертесіне біз барып, Бостандық ауданының шекарасына барсақ, сол жерде бір 40-60 машина күтіп тұр. Бүгісінің ұйымдастыру қабілеті сол, бүткіл Шымкенттегі әрбір ауданнан, сол жердегі әрбір аудандағы қағының есіп білетін азаматтарының бәрін жинатыпты. Содан сол еңке бабамыздың басына барып, ас бердік. Ас бергенде барып, Құран оқытқызық жолыменен. Құран оқытқызып, одан шығып, жерде үлкен мешіт бір екен. Мешіттің алдына, астына біздің өзіміздің апарған дәмімізді дайындатып, 500 адамға стол дайындатыпты. Сол жерге кіріп, бүткіл ағайындар бәріміз бас қозып, Құран оқытқызып бірінші рет, қаңлы бабамызға арнатқызып, астан дәм татып, міне осыдан кейін біз оғысымен ағайын болып кеттік, туған ағайындай. Мені қай жерде жүрсе де, менің інім, туған інім деп жүрді. Шындығында туған інісі не болып кеттік біз. Оғысымен ағалық қамқоршылығын көрдік. Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевты қазақтың ғана емес, одақтағы мұсылмандар патшасы деп қадір тұтқан. Советтік дәуірдегі даңқты ұлдардың бірі деп Асанбай Асқаровқа сый құрмет көрсеткен. Нұрмұхамед Әжіметұлы ұлтымыздың маңдайына біткен жарық жұлдыздарының еңбегі мен адамгершілігін әрдайым жоғары бағалап, көпшілік ортасында асқан мақтанышпен айтып жүретін. Жақсы балалар тәрбиеледі. Аллаға шүкір, балдары орнын жоғалтпай, елге танымал азаматтар болып жұмыс істеп жүр. Әсіресе айтатын, анау үлкен жеңгеміз қайтыс болып кеткеннен кейін тұрмыс құрды. Апай бір Алла деген аузынан Аллас түспейтін, Құдайға қараған жақсы адам екен. Нұрекеңді алақанына салып алып жүрді. Қайда жүрсе жанында жүреді, бірге жүреді. Соның үстіне қарайды, тамағына қарайды, бәріне қарайды. Соның арқасы болар, Нұрекең өмірден өкінішсіз жаңағы үлкен жасқа келіп 90-ның үстіне шығып барып дүниеден өтті. Бұл да болса Алланың жаратушының Нұрекеңе деген оң көзқарасының болғаны. Мынау екінші басын қосқан адамның да Құдай деген адамды кездестірген. Менің бір білетінім Әзілхан Нұршайықов деген қазақтың атақты халық жазушысы бар. Ана бұрынғы жеңгеміз солардың қарындастары болатын. Сөйтіп Нұрекеңді Әзаған күйеу болам дейтін. Сол Әзағаңның мен 10 томдық кітабын шығарып бердім. Сұрастыра келгенде менің де қазығұрттан екенімді білгенде Әзағаң қатты бір қуанғаны әлі есімде. Апырмай, мен сол жерде қарындасым бар еді. Нұрмағамбет деген күйеу балам бар еді. Қасиетті қазығұрттың тағы да бір жақсылығын көрдім ғой. Сен мына менің 10 томдық кітабымды шығарып, мені мәңгілікке қалдырдың ғой деп бір ырза болған әлі есімде. Ақсақалдар алқасының бастығы маған айтатын: Әжіметов аға тұрғанда әкімге сөйлейтін ардагерлер болмайды. Барлық ардагердің, барлық сол Шымкент облысының халқының мүддесін, проблемаларын әкімге бірінші соғыс айтатын. Ол кісі ол жерде сен жаңа үлкен кіші демей, сол халықтың әңгімесін айтып, халықтың проблемасын
şişuge kümüktesit deyip öz ağızından estigenim var. Sonundan ben aylayın Nur Muhammed ağamız ol bir semiyanın emes, halıqtın adamı, halıq ışın jürgen adam, el ışın, jürt ışın kizmet istep ömür ötken deyip özüm aylayın. Dünyadan, dünyaya kelu var, dünyadan ötü var. Onun barlığın şişetin bir kudreti küştü Allah. Уақты мезгілі бір кеңінен берген екен. 94 жасқа келу ол екінің бірі емес. Кеңінен берген, өз аяғында жүріп, өз аяғында қарым-қатынас жасаған адамдарменен. Сол кісілердің жақсы ниетіне ие болған азамат. Енді әр бәнде, әр бәнде сондай ақ болсын деп ойлаймын. Мен Әжіметовтің жанұясына жақсылық тілеймін. Әжіметов Нұрмағамбет ағамыздың Құдай алдынан жарылқап, барлық жақсылықтар бола берсін деймін. 84-ке келген, мың айдың жүзін көрген азаматтарға пейіштің есігі ашық дейді. Ол деген сөз, ұзақ өмір сүрген азаматтарға Алланың нұры жауып тұрады, Алланың көзі тура болады деген бір қазақтардарым бар. 95-ке келгені шүкіршілік. Кеңес одағының әртүрлі айтамыз, біз енді кемшіліктер көп дейміз, кемшіліктер бар болды. Бірақ осы уақытта айтатын жаңағы баршылықта болды. Айтуға тұратын нәрселер де болды. Райком партияның бірінші қатысы ұрламайтын. Ол сәтке алмайтын райисполком председателі. Ол үйі болмайтын, машинесі болмайтын жекеменшік. Біз өзімізде сонда қызметте болдық қой, кейін алдық қой жекеменшік машинені мысалы. Осы нарықты экономика өткеннен кейін. Содан кейін бізге білімді жақсы берді ол уақытта. Тегін білім берді. Қызмет істеуге де мүмкіншілік берді. Жұмыс істемейтін адам қалмайтын, барлығы жұмысқа тұрғызып, жұмыс істемейтін адам соттайтын. Міне сондай уақытта өсті ол кісілер. Жатқан жер жайлы болсын, топырағы торқа болсын, азамат ағамыз жаны жәннаттан болсын деп тілейміз айналайын. Нұрекең өте бір жаны нәзік, өте бір балаша қуанатын, өзінің әрбір ісін, әрбір әрекетінен еліне, жұртына бір пайдалы нәрселерді пайдалы нәрселермен ізін қалдыруды көксейтін. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам өзінің хадистерінің бірінде айтады ғой, жақсы адам кім дегенде, жақсы адам айналасына тек пайдасы тиген адам деп. Осы тұрғыдан алып қарағанда, Әжіметов қария шын мәнінде өзінің айналасына өте үлкен пайдасы тиген қария болатын. Оның бүкіл өмірі ұрпаққа өнеге. Оның оғысының тарихында босқа кеткен уақыт жоқ іс жүзінде. Ол күш-қуаты бар кезінде, жаңағы аудандарды басқарған кезінде де халықтың мұң мұқтажын ескерді. Ана салдыртқан каналдары, су арналарының өзі мысалы халыққа бүгінгі күнге дейін керемет еңбек етіп келе жатыр. Осы тұрған алғанда Нұрекеңнің еңбегі елдің есінде, ол мәңгілікке халықпен бірге жасайды деп ойлаймын. Нұрекең Әжіметов табиғаты қарапайым, өзін бір ұстамды, бір ашушаңшақ кісі емес. Не айтса да сабырмен өзінің ойын жеткізе алатын бір қалыпты сондай мінездегі кісі еді. Өмір мектебінен сүрінбей өтуіме үлкен себеп болған кісілер. Жалпы қызмет бабында былай сыйласқан жағдайда өзінің жолын білетін үлкен бір сыйлы қария боп өтті өмірден. Мен құрметтейтін едім. Бақыттың қайнары мен қаймағы бұйырған, Алла берген ғұмырын адал сүрген Нұрмұхамед қажы Әжіметұлын халқы қадір тұтты, азаматтары арда санады. Мұнан асқан бақыт жоқ шығар сірә. Балаларының бағына біткен Асқар тау әкесі, немере шөберелерінің Алатаудай ақиық атасы, айналасындағылардың жақсы жолдасы болды. Әдемі қартая білуде үлкен өнер дейді. Қарттықтың әдемі үлгісін көрсетіп, ақ батасымен жастардың жолын ашқан қадірлі қария ретінде көпшіліктің көзінен кетсе де көңілінен кетпейді. Құдай қосқан қосағы Рабигүліана өмірден ерте кетіп, кейінгі 20 жылында Зәмзәгүлінамен бас қосты. Асыл ерінің барын баптап, көптің көңіліне көпшіл мінезімен көзге түскен ол әрдайым бақытын бағалады. Әрімге осындай әке бұйырсын, осындай әке болсын, әкемізге мақтанамыз. Әкемізге құсағымыз да келеді, Құда қаласа бал-балдарымыз да сол кісі қысып, тәрбиелеп әрекетін жасап жүрген жағдайларымыз бар.
халқына бір кісідей қызмет қылған Нұрмұхамед қажы Әжіметұлының рухы пейіште шалқысын.